да, соншалық сағындырып күттіреді, бірақ көзді ашып жұмғанша өтеді де кетеді. Арнайы жоспар болмаса да әр күнге бір жақсылық жасауды ниет етіп қойдым. Мәселен, аз болса да тоқтамай тұру керек сияқты да, мен түсінігімде кез келген дүние. Себепті мысалға бір адамдарда түсінік болуы мүмкін, осы 30 күннің ішінде бір рет ауыз ашар бердім, мен міндетімнен құтылдым деген сияқты бүкіл иықтан жүгін тастап еркінсіп кетуге де болмайды. Сол себепті әрбір күн, 30 күн оразаның әрбір күнде, тіпті айтып отырмыз ғой, біреуге жымиып күлудің өзі, жақсылық жасаудың өзі, жол көрсетіп жүрудің өзі, жерде жатқан бір зиянды нәрсені алып тастаудың өзі үлкен садақа екенін иісі мұсылман біледі. Сол орайда тіпті отбасыңа деген махаббатың, отбасыңа деген жылулығың, жақындарға деген қарым қатынасың, осының барлығын, тіпті көзді, тілді жаман нәрселерден тыю арқылы осының барлығын жасап, адам күннен күнге нығая беру керек те, келесі рамазанға дейін сол қалыпты сақтап қалу керек сияқты. Шынында Алла тағаланың құдіреті күшті, мейірімі шексіз. Осы айлардың сұлтанын беріп, одан қала берді, сол айдың ішіндегі қадір түнін беру Алла тағаланың адамзатты сондай махаббатпен жаратқанының бір айқын көрінісі шығар деп ойлаймын. Сол орайда бірақ арнайы, Нұреке, өзің айтпақшы, бүйтіп бекітіп қойған күндерім жоқ, осы күні осыны жасаймын деп. Бірақ сол күн кетіп бара жатқан кезде, ауыз ашар жақындаған кезде, қап, бүгін не жасап үлгердім деген сияқты өзіңе бір кішігірім есеп беріп, садақаңды беріп, міндетті түрде намазыңды бес уақыт мешітте оқуға тырысып жүрген жағдайым бар.